Hey, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Лордбек арнасы. Бүгін біз Free Fire ойынын жалғастыратын боламыз. Және де, достар, мен араға бір ай салып, мінекей, қайтадан оралдым, достар. Иә, достар, мен өзімнің себептерім болды, әрине. Кішкене уақытым болмаушылығынан ютубқа көп видео салмай кеттім және конкурстың немесі де болмай кетті жауабы. Енді оған ренжімейсіздер деген ойдамын. Және мен бүгінгі бірінші видеомды мен прокачка аккаунттан бастағым келеді, достар. Достар, иә, достар, прокачка аккаунтқа сіздердің де түсулеріңізге лайықсыздар, әрине. Оған үшін тек қана үш ақ шартты орындауларыңыз керек. Ал әзірше лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп өтіңіздер. Ал біз видеомызға кеттік. Let you love, let you love. Иә, достар, мен бір ай араға бір ай салып отырып, мінекей, бүгін видео түсіруді бастадым. Және бүгін біз видеоны прокачка аккаунттан бастадық. Иә, достар. Достар, бұл бала қалай прокачка аккаунтты ұтып алды деген ой сіздерде де болуы мүмкін. Бұл, әрине, ұтты, үш шартты орындады. Біріншісі, менің арнама тіркелді және видеоларыма лайк басты. Үшіншісі, спонсорға тіркелді. Әрине, спонсордың ол YouTube канал емес, оңғы Инстаграм, достар. Қазір ода кемінде 2200-дей подписчик бар. Давайте, достар, оны 3000-ға шейін апарып тастаймыз. Сол кезде конкурста жиі жиі ұйымдастыратын болады. Және де бұл конкурстың немене ақшасын сол спонсор екеуміз бірігіп алдық. Иә, бірігіп алдық осыны бүкіл. Және де спонсордың ссылкасы описаниеде болады, достар. Описаниені ашамыз, соның каналына кіреміз, подписаться етеміз, менің каналыма подписаться етеміз, оның видеоға лайк басамыз, менің де видеома лайк басамыз және екі жақта коммент жазамыз. Достар, белсенді болып отырғанға балаға ол да осындай супер ящикті алып беретін болады, достар. Иә, достар, смело лайктарды басып, арнаға тіркеліп отырыңдар. Ал біз прокачка аккаунтын бастаймыз. Мінекей, достар, мен алдым, мінекей, оған. Ой, тұра тұрыңыздар. Не, бәсе, шошып кеттік қой өзі мынау. Мен оны ойлап отырмын, мынау лутбокстан екен деп. Мінекей, достар, бұның ішінде, мінекей, мынандай пантера бар, мынандай скинчик пантерасы бар. Мінекей, достар, асықпай қарап алыңыздар. Мінекей, мынандай пантера, бүкілдеріңіз білесіздер деп ойлаймын. Сосын мынандай айғайлайтын бар, ақырған арыстан. И потом мынау бар екен, пантера өзінде бар екен, достар. Иә, достар, және де 300 алмаз қосып беретін болады. Және де бүгін біз бұны ашатын боламыз. Ал аштық. Иә, достар, мінекей, жақсы. Енді бізге қызыл жетон беру керек қой. Қызыл жетон бермеді ма? Жарайды, достар, бізге бұл ештеңке етпейді, әрине. Бұл баланы бірінші питомецін кіріп қарайтын боламыз. Питомецінде, мінекей, мынандай ақырған бар екен. Иә, алдық. Бұл бірінші бізде үшеу питомесі взрослый екен, басқа питомецтер жоқ екен, достар. Иә, достар, бұл питомецті ол білетіндегі алмазный джекпоттан ұтқан сияқты. Ал ендігі бұның скинчигі, мінекей, мына скинді де ұтып алыпты. Бұл баланың жолы болғыш екен өзі. Мынау неге ауыспай тұр? Е, бәсе, мінекей, мынау скинді ұтып алыпты. Қайсысы жақсы екен? Маған мынау скин жақсы сияқты. Мінекей, пантерға күшті скин алдық. Ал ендігі, достар, біз бұдан аламыз. Ендігі мынандай жайдан шыққан мынаны распродажаға кіреміз да, бүкілін алатын боламыз қазір 300 алмазға бақандай. Ал, достар, қазір кірсін мынау. Достар, сіздер осылай прокачка аккаунтты ұтқыларыңыз келсе, жаңағы шарттарды орындап кетулеріңізді сұраймын. Ал ендігі бұған қанша пайыз түсті екен, көрейік. 88% түсіпті, достар. Иә, достар, біз енді бұған сразу 10 алмазный купон, 10 оружейный купон, 10 және де немене инкубатордың купон аламыз. Барлығы 162 ақ алмаз болды, достар. Акка драконды алайық, М4 бір катаклизмді алайық, винтажды алайық. Купить. 288 ақ алмазға алдық. Иә, күшті, күшті. Базары жоқ, базар жоқ, базар жоқ. Достар, ренжімеңіздер, айтып отырайын деп қалдық кішкене. Біз бұл балаға ендігі алдық, барлығын да алдық. Ал ендігі складқа кіріп көрейік мына лутбокстарымызды. Мынаны істемеген екен. Ендігі қазір біз істей салайық. Иә, достар, 10 винтаж, М4 А1 катаклизм, акка дракон алдық. Және де джекпоттан біз бүгін ұтуымыз мүмкін. Магический кубты, магический кубты ұтуымыз мүмкін. Мына біреу басты наборды ұтуымыз мүмкін. Оружие джекпоттан калаш ұтуымыз мүмкін. Маған калаш өте қатты ұнады, күшті десек те болады. Инкубатордан, әрине, мынаны ұтып алуымыз әбден мүмкін, достар. Бұл қандай керемет! Мен өзіме, тіпті маған да шыққан не супер ящик, бірақ осы балаға алып беруді жөн көрдік біз енді, достар. Сол үшін смело лайктарыңды басып отырыңдар. Ал енді қазір мынау әлі тола қойған жоқ екен. Достар, менің Ютубтан желание қашуыма, Ютубтан желанием қашқан жоқ, осы Free Fire'ға ойнауға желанием қашып кетті. Сосын видео көп шықпай кетті, сосын уақыттың шектелуі де бар. Ал енді, достар, біз бірінші лутбокс ашудан бастаймыз. Енді мынандай просто лутбокстарды ашайық жол болу үшін. Кәнекей, бұдан ештеңе түспейді, иә. Ал үшеуін ашып салайық ендігі. Достар, енді мен бір бір деп ашқым келеді, себебі маған түскен керек, бұл балаға контент болғысы керек. Сол үшін бір бірден ашамыз. Мынада 2 он 5 ящикісі брони берді, онысы өте күшті, маған ұнайды. Ал ендігі қазір сеттің кішкене немелге мынадан түсіріп алыпты, әрине, жолы болғыш бала. Ендігі біз неден бастаймыз? Ендігі давай әрқайсысынан біреуден ашып. Ака дракон, давай, навсегда. 3 күн, нормально. Катаклизм, 3 күн. Винтажды ашып тастайықшы сразу, винтаж дегенді ашып тастайық. 3 күн, онша емес, 3 күн. Бізге навсегда керек, бізге навсегда керек. Кәнекей, бере ғой навсегда, навсегда, навсегда бере ғой, давай. Ай, бізге бүгін түсе қоймайтын сияқты, әрине, оружиеден түспейді, ол белгілі. Екеуін ашып салайық. 7 күн, 7 күн. Иә, достар, бүгін бізге түспейді. Мен енді катаклизмнен бастағым келіп тұрған жоқ, Акка драконнан бастайық. Өзіме қатты ұнайтын Акка дракон. Онша емес. Неге 24 сағат? Неге 24 сағат? Неге 24 сағат? Давай, түссе енді, кәне, түс. Ай, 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 түспей тұрған. 7 күн, 24 сағат, 24 сағат. Катаклизмді ашатын боламыз, достар. 24 сағат. Неге түспей жатыр катаклизм? Неге түспей жатыр катаклизм? Ай, неге түспей жатыр? Бүйтіп, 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 бүйтіп эмоциялар жасап жейік. Қазір түсіп қалар мүмкін бізге, мүмкін түсіп қалар. Ал кеттік, склад қа кіреміз. Лотбокс дегеннен біреуін ашып жейік. Ай, түспейді ау бізге. Қанша күнге түсті екен, соны көріп кетейікші. Қанша күнге түсті екен бізге, көріп кетейік. Катаклизм 5 күнге түсіпті, нормально. Авем винтаж 19 күн, 20 күнге түсіпті. Калаш Акка дракон бізге 20 күнге түсіпті. Өкінішке орай, навсегдаға түсе алдырмадық, навсегдаға түсе алмады. Лоббиға көрсетіп қояйық. Винтаж мынау бар екен. П 90 11 күнге түсіпті. Өкінішті ақ, бізге навсегда түспей жатыр. Енді катаклизмде үмітім бар менің. Мына бала мазаламай тұра тұрсын. Ал кеттік. 24 сағат, 24 сағат, 24 сағат, 3 күн. Өте нашар, өте нашар, нашар. 11 ақ күнге, 12 күнге түсті. Маған катаклизм қатты ұнайды, бірақ өкінішке орай түспеді. Ал енді біздің джекпотта үмітіміз бар, бір нәрсе навсегдаға түсетін шығар деп отырмын. Ал джекпотқа кірдік. Бірінші біз бастағым келеді менің. Қайсынан бастасақ екен? Оружейныйден бастайық. Бір бірден ашамыз, әрине. Ой, навсегда түссе екен деп ойлап қалдым ғой. Шошып кетесің ғой өзі. Давай, кеттік, түс. Ой, мынаның белгісі жоқ қой бізге. Давай, эмоциялар жасап, жасап жіберейік. Күйеу оны істейтін ойынша. Қазір джекпотқа кіреміз. Мынаның эмоциясы керек жоқ бізге. Ал кәнекей, кәне, түсе қал енді, түсе қал, түсе қал, түсе қал, түсе қал. Жоқ, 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 жоқ. Давай, давай, бізге мынау керек, Акка керек бізге, Акка навсегда керек. Давай, 24 сағатқа. Тым болмаса бізге бір Навсегдаға скин берсеңші енді. Ал. Түс. Ай, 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 ай. Бүйтейік те эмоциялар жасап жіберейік ендігі. Бізге мүмкін түсіп қалар бір нәрсе. Түсіп қалар. Кәнекей. Ой. Ой, блин. Байқаусызда басылып кетті. Байқаусызда басылып кетті. Оружие. Негізі мен алмаздың 10-ын бірақ айналдырайын деп отырамын, ендігі келмей қалды. Ойбай. Неғып түспей жатыр мынаусы? Бізбен ерегесіп отыр ғой деймін. Кәнекей эмоциялар тағы да жасап жіберейік, жасап жіберейік. Достар, видеоны стопқа қойыңыздар да, және мен айтқан спонсорға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Себебі сіздер де осындай прокачка аккаунтқа түсіп қалуларыңыз мүмкін. Маған керек жоқ десем, маған кеттік ал. Кеттік ал. Түс. Ой, түспейді бізге, әрине түспейді. Лаки 30. Түсе қал. О, северная граната. Күшті, күшті, северная граната. Бізге мазалы қой. Түс. Ай, ай, ай. Соңғы попытка түсе салшы, түсе салшы кәнекей. Давай. Ой, түспейді, түспейді, түспейді. Инкубатор айналдырамыз ба? Ал, давай, инкубаторды бірден кестік. Камень эволюция. Жарайды, жарайды, жарайды. Күшті, күшті. Камень эволюция да бізге жарап тұр. Тағы бір попытка. Қазір, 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 қазір. Карта шертіш. Қалай мынау келмей қалды ғой мынау негізі. Мынаған келіп едім ғой мен. Жарайды, жарайды, жарайды. Қазір, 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 қазір. Фамас аниме. Керек жоқ бізге фамас аниме. Давай, түсе қал. Бір карта чертеж түсе қалшы, карта чертеж. Ай, вей. Давай, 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 давай. Ай, ай, ай. Не басып отырмын мен. Тұра тұрыңдар. Ай, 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 ай. Неғып түспей қалып жатыр? Қырық кеткірлер неме қылды түспей жатыр мыналар. 40 кеткір. Бәрі түспейді бізге калашник. Бізге тым болмаса мынандай үстіңгі неменесін берсеңіз. Ойбай. Нашар. Бізге нашар бұл. Открыть. Навсегда жоқ. Ал ендігі бізге дым нәрсе бермеді ғой, дым нәрсе бермеді ғой. Ендігі алмаздыйдан үмітім зор енді. Алмаздыйға үміттеніп отырмыз енді. Біз Золотая, золотая, золотая. Берсейші золотая, не болды саған десем? Черт, черный дей ме? Ол бізге не керек, ол бізде баяғыдан бері бар емес па? Жоқ, ондайды алмаз джекпотқа қойғандар емес. Соны түсінбеймін ба? Ай, прокачка аккаунт маған ұнап отырған жоқ. Ай, сонда да жарайды енді, лайктарыңызды басып отырмыз енді, еңбегімізді бағалап. Ал. Фрагмент куба. Құрғыр, мына біреу құрғыр фрагмент куба адамның түбіне жететін болды ғой. Мына біреу фрагмент куб, мынада да фрагмент куб. Немене соншама фрагмент кубтан алар? Адамның жынын қайнатып өзі әрең деген отырған кезде. Ай, ай, ай. Немене сонда мынандай керегі жоқ еді ғой. Золотой түсті көп енді кетті маған болса. Қазір бүйтейік. Жоқ, мынау емес бізге керегі. 20 алмазға бір нәрсе бар шығар қазір. 22 алмазға. Тағы бір 2 алмаз болғанда. Ал, кетті. Тағы бір золотой берсеші, енді золотой беру қиын емес шығар. Дым набор бермейді не. Дым набор не немене бермейді мынау. Ай-ай-ай, адамның қанын ішеді осылайынан. Джинси GU 2018 деген бір нәрсе берді, бір бәле берді. Бізге магичка көп бере салды, және мына бір фрагмент, құрғыр фрагменттің орнына магичка көп бере салды. Мына неме қылды золотой еді, мынандай көк еді ғой. Апарып тұр ғой, золотой қойып тастады. Карина қусын бар ғой мен. Немесе қыздың наборын бере салды, төрт бір нәрсегені. Юбка маған керегі жоқ. Железная маска. Қазір бүйтейік бұны. Складқа кірейік. Карта, расходник. Мынадан тағы біреу алып алайық. Артық етпес ол. Қазір. Окей. Фрагмент куба деген не керегі бар бәле өзі. Ал енді соңғы попытка ендігі. Бермесе бермеймін енді. О! Жақсы берді, жақсы, жақсы, жақсы. Ал ендігі кеттік, көрейік ал. Кәне, түсе салшы енді, түсе салшы. Бізге мынандай серияда негізі жарап тұр ғой, мынандай фрагменттен қарағандай тұр. Серия түссе фрагмент бермейді. Адам жанын қайда түседі. Fire Fast бізге медальді көбейтіп берді, қайта 75-ке апарып бердік. Мынандай 100 берді, бізге сонымен не түсті? Ал енді бүкілін қарайық. Бізге мынандай кепка түсті, қазір мынаны бүйтіп подверить басайық. Және мынандай маска түсті, бұл маска мәңгіге түскен жоқ. Сосын не түсті, не түсті? Әйтеуір қыздың заттарын толтырып бердік. Мынандай фрагмент кубадан үшеу алып бердік. Тағы не бар? Каменный эволюция алып бердік бір. Мынандай лутбокс керегі жоқ. Қайда кетті ана біреу? Жаңағы кепкасы мінекей. Әлі болмай жатыр екен. Осы кепка негізі жақсы ұнайды. Маған өте қатты ұнады. 2 де 3 де жарайды енді бізге қалған не түсті екен? Коллекцияға кірейік енді, көрейік. Бізге оружиеден МК. Бірақ бұнда МК бар екен, уайымдамай қоюға болады. 12 күнге түсті, мынау 10-20 күнге түсті. Калаш, мына калаш неше күнге? 2 күнге түсті. Мына калаш 11 күнге түскен екен, мынау 20 күнге түскен. Қайсы күшті сонда? Жарайды, мен мынаны таққым келіп тұр. Лоббиде көрсеткім келіп тұр ендігі. Винтаж мынау да түсті. Лучная походка деген бір скинчик түсті. Мынандай граната түсті бізге. Әйтеуір бір скин навсегдаға түсірдік ау, бірақ скин. Қанша 300 алмаз құрттық, сонда түскені бір-ақ скин. Ай-ай, бұл өкінішті енді. Мына біреу құрғы фрагмент куба деген түспейтін жерде түседі ғой. Мінекей мына скин маған өте қатты ұнаған. Иә, достар. Мына шапкасын түсірдік. Мына Ал достар, жаңа кішкене бір екі ақаулықтардың кезінде мен жаңағы видеом қосылмай қалыпты достар. Мен айтпақшы айтуды ұмытып кеттім, мынандай бір айғайлағанменен мынандай скинді навсегдаға түсірдік ендігі. Сонда нормально ендігі. Ал енді мынадан 22 алмазға бір нәрсе бар ма екен көрейік достар. Ал ендігі көрейік қазір. 22 алмазға бір нәрсе болса алып бере салатын. Оп-оңай алып бере салатын. Ендігі тағы бір екі балаға прокачка аккаунт жасап жүрсек, сонда көрім болар еді. Мынау шапалақ 24 ақ алмаз екен, бізде 2 ақ алмаз жетпей тұр. Жарайды достар, бізде ештеңе кетпейді. Осымен видеомызды аяқтаймыз достар. Достар, спонсорға тіркелуді ұмытпаңдар. Басты спонсорға тіркеліңіздер және менің арнама тіркеліңіздер. Және достар, осы прокачка аккаунтты тағы да ұйымдастырғым келіп отыр менің. Кімде кім астыға, менің осы каналымның астыма кереметтей комментарий жазып, осы видеоның астына лайк басып және арнама тіркеліп, колокольчикті басқан адамға және де Инстаграм спонсордың парақшасына тіркеліп, Инстаграм парақшасына тіркеліп, оның бүкіл видеосына лайк басып, бүкіл дегенде кемінде жартысына лайк басу керек және бүкіл видеосының астына кереметтей кереметтей комментарийлер жазып кетулеріңіз керек. Кімде кім осы шарттарды орындаса, жаңағы спонсормен сөйлесіп, сол балаға да осындай прокачка жасап беретін боламыз. Мынандай бітпей тұр мынау распродажа, 5 декабрьға шейін бітеді екен. Достар, давайте тез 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 істейік, бүкіл нәрсені істейік, сосын мен сіздерге жасап беретін боламын. Ал, достар, дайынсыздар ма? Ой, кешіріңіздер, мен, иә, онда дайын болсаңыздар, қазірден бастай беріңіздер, кереметтей комментарийлеріңізді жаза беріңіздер. Ал біз видеомызды аяқтаймыз. Достар, бүгінгі прокачка осы болды. Сіздерге қатты ұнады деген ойдамын. Ал келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.